Армысыздар 24 кезе тарнасында қылмыс хроникасы мен төтенше жағдайлар хабары студияда Олжас Омарбек алдымен аңдатпа. Бүгінгі бағдарламадан көретіндеріңіз. Ақтөбе облысында балалардың өлімі шағын автобус жүргізушісі 7 жылға дейін бас бостандығынан айырылуы мүмкін. Адам саудасы және еңбек құлдығы Жетісу өңірінде шаруа қожалықтары тексерілуде. Қара уылдырық пен 90 келі бекіре атыраулық балық браконьері қандай жазаға тартылады? Алматыдағы көлік жуу орнын тонаған азамат қылмысын мойындады. Ақтөбе облысында адам өліміне себепкер болған жүргізуші 7 жылға бас бостандығынан айырылуы мүмкін. Апат 3 адамның өмірін қиды. Оның екеуі мектеп оқушылары, тағы 3 жас өспірім аман қалды. Олардың жағдайы орташа ауыр деп бағалануда. Жүргізуші 25 жаста, денсаулығына қауіп төніп тұрған жоқ. Онымен психологтар жұмыс істеп жатыр. Қайғылы оқиға Самара-Шымкент тас жолында құрылыс ауылына жақын жерде болған Toyota Alphard пен Volvo жүк көлігі соқтығысты. Минивенде облыс орталығындағы олимпиадаға жолда шыққан 10-11 сыныптың 5 оқушысы мен Ырғыз ауданы Жанспи кентіндегі Темірастау орта мектебінің география пәнінің мұғалімі болған. Белгілі болғандай, бастапқыда балалар полицейлердің бастауымен жүруі тиіс болған, бірақ ауа райының нашарлауына байланысты ата-аналары оларды жібермеуге шешім қабылдаған. Кейінірек бесеуі қайтыс болған қыздардың бірінің ағасы мінген Toyota Alphard көлігімен жолға шығады. Ер адам уақытша ұстау изоляторына қамалды. Білу маңызды, балаларды тасымалдауға кемінде 25 жасқа толған тиісті санаттағы жүргізуші куәлігі бар және жүргізуші болып кемінде 5 жыл жұмыс істеген жүргізушілер жіберіледі. Автобуста тасымалданатын балалардың саны орын санынан аспау керек. Ауылдық жолдармен балаларды тасымалдайтын екі немесе одан да көп автобустардың бағандары жол полициясының арнайы көліктерімен бірге жүру керек. Жетісу өңіріндегі полицейлер мен қоғам белсенділері адам саудасы мен еңбек құлдығы фактілерін анықтап жатыр. Мобильді топ бұған дейін Көксу және Ақсу өңірлерін аралап, шаруа қожалықтарын шалғайдағы жайылымдық жерлерді, фермалар мен станциялар тексерді. Сонымен қатар жергілікті тұрғындарға мәселенің қауіптілігін түсіндіріп, ақпараттық жадынамалар таратылды. Құқық қорғау органдарының мәліметінше еңбек құрбандарының басым бөлігі ауыл тұрғындары, оның ішінде халықтың әлеуметтік осал топтары. Бұл туыстарымен байланысын үзген тұрақты тұрғылықты жер жоқ адамдар, толық емес және тұрмысы нашар отбасылардан шыққан жасөспірімдер, сондай-ақ заңсыз мигранттар. Құлдыққа түскен адамға қалай көмектесуге болады? Адамның сыртқы түріне, қимыл қозғалысына, сөзіне назар аударыңыз. Адамда зорлық-зомбылықтың объективті белгілері болуы мүмкін. Көгеру, дене жарақаттары. Көбінесе жәбірленуші шаршаған көрінеді және баяу және түсініксіз жауап береді. Адаммен сөйлесіп, оның көмекке мұқтаж екенін біліңіз. Бұл адамның қайдан келгенін, қанша уақыт бұрын болғанын, қандай жұмыс істейтінін және туыстарымен байланысы бар жоғын анықтауға тырысыңыз. Есіңізде болсын, құлдық жағдайында адам көбінесе бейнебақылау арқылы бақыланады. Егер сіз адам саудасы немесе еңбек құлдығы фактілері туралы бірдеңе білсеңіз, дереу полицияға 102 және 8702 344 303 878 82 60 82 32 дабыл телефондары бойынша хабарлаңыз. Атырау облысындағы балық аулаушы браконьер алдағы 7 жылын темір тордың ар жағында өткізуі мүмкін. Ер адам ірі көлемде заңсыз бекіре балығымен ұсталды. Атырау Достор тас жолында Лада Веста көлігін тізгіндеген 52 жастағы атырау тұрғыны ұсталды. Полицейлер көліктің ішінен салмағы 90 келіден астам 27-ге жуық бекіре тұқымдас балықтарын, сондай-ақ 2 келіге жуық қара уылдырық тапқан. Сотқа дейінгі тергеу басталды. Аталған дерек бойынша Қазақстан Республикасы Қылмыстық кодексінің 339-шы бабы өсімдіктердің немесе жануарлардың сирек кездесетін және қырып кету қаупі төнген, сондай-ақ пайдалануға тыйым салынған түрлерімен, олардың бөліктерімен немесе дериваттарымен заңсыз айналысу бойынша іс қозғалды. Алматыда көлік жуу орнын тонап кеткен азамат өз кінәсін мойындады. Ең жеңілі айыппұл түрінде, ал ауыр түрі бас бостандығынан айыру түрінде жазаланады. Күдікті көлік жуу орнынан 500 мың теңге көлеміндегі ақшаны ұрлап кеткен, қылмыс бейнебақылау камераларына түсіп қалды. Соның арқасында тергеушілер шабуыл жасаған күдіктінің ізіне тез түсті. Ол 30 жастағы ер адам болып шықты. Ол осы уақытқа дейін ақшаны жұмсап үлгерген. Егер сіз қандай да бір оқиғаның куәгері болсаңыз, ол ақпаратты біздің бағдарламаның редакциясымен бөлісіңіз. Біздің электронды пошта kezekshi.bolim@gmail.com. Бүгінгі айтарым осы. 24 кезе телеарнасында кездескенше сау болыңыздар.